Менде Каспийда қазір 25 мың бар да. Қалай салады? Каспиймен бола ма салуға? Мен Билайнға салып жіберсей, аккаунтыңды салып беремін. Блин. Шығармаш, шығармаш, шығармаш. Шығармаңдаршы, алло. Неге шығарып жатсыңдар? Кім ашқан? Ема, не эмоция мынау? Не болды? Неге шығарып жатсыңдар? А че, болмай ма? Жоқ, просто енді ойнап көрейін деген да, мен кеше скачать еттім ФФ. Окей. Ойнаса бола ма? Ойнасам бола ма? Ойнай бер. Баста. Давай, кет. Алло. 4 жыл болды. ФФ қай жылы шықты? 2017 шықты ма, не? 2013? 17. Мынаған еще ақша салуға болады екен, иә? Free Fire. Қандай айтады? Жоқ, Free Fire'ға, Free Fire'ға ақша салу болады екен да. Неге? Алмаздар саласың и сендер сияқты эмоциялар аласыңдар ма? Иә. Ема. Уже. Адамдар қай жер, кімді атамыз? Просто мен мынау бірінші рет ойнап отырмын. О, құлады, құлады, көтер, көтер. Келе, келе. Үйреткім келіп тұр да. Өзім үйрететін адам керек қой негізі. Все, келдім, шақырып қалдым мен. Ұттыңдар ма, не? Біз ұттық па, не? Иә. Мына кром, мына братишкам ойнапты екен да мына аккаунтта ше, менің ВК-мды ашып алып. Мен білмеймін, мына крон жесткий дей ма, бірдеңе дейді ғой. Сол, соны алып қойды, короче. Басқа да. Тебе, смотри. Қандай эмоцияларың бар, көрсетші. Эмоцияларыңды көрсетші. Көрсетші. Салдырады. 13 мың бір салдырады. Қайсысы? Ема. Мегалдың эмоциясын ойласа. 13 мың алмаз ол. 13 мың алмаз қанша теңге? 4 жүз дейсің. 13 мың алмаз неше теңге? 13 алмаз деген көп қой. Көп па? Жоқ, 30 ба, 40 па, қанша? Мен көрсетіп жатқан эмоцияны қарасаң. 30 ба, 40 мың ба, қанша? Ема, 30 мың теңге саласыңдар ма, не, осы ойынға? Өтірік айтады, өтірік айтады, өтірік айтады. Өтірік айтпаймын. Эмоциялар 299, 499. Олар салған кезде 1000 теңгедей почти шығады бір эмоция, бір эмоция. 100 алмаз, 300-ден 300 алмаз. Сендер тикток түсіресіңдер ма? Тикток түсірмейсіңдер ма? Біреуін құлаттым, прикинь, басына бердім. Мына қып қызыл 89 түседі ғой и сразу құлайды ғой. Как же оно выглядит? Ё-моё. Қуанбай ақ қой. Эмоцияны көрсетші, эмоция көрсетші. Мен өзім 2005-пін, 2005. Ага, үлкен екенсің ғой мен. Ә. Мен 2007-мін. Free Fire'ға бүгін, кеше келдім да, кешеден бері ойнап жатырмын. Ема, бәрін айырып жатыр ғой анау. Мен андай алмастан ойнамадым. О. Че? Неге ұрладың килімді? Мен ана басына бердім ғой. Мен де қып қызыл басына бердім, 89 тағы бердім. Мына өтірік отыр. Эмоция көрсетші, эмоцияларын көрсетші. Анағын айтсайшы, көрсет. Мынау 13 мың тұрады емес емес. Көрсетші. Қайсысы? 13 мың алмаз. Оны екіге көтеру 400 кристалл, үшке көтеру 800 кристалл, төртке көтеру 1200 кристалл, беске көтеру 1,5. Бәрі қоссаң, 13. Сен қанша теңге салдың осы Free Fire'ға вообще? Көп салмады. Мен общий қарамадым. Менде Каспиде қазір 25 000 бар да. Қалай салады? Каспимен бола ма салуға? Мен Билайнға салып жіберсей, аккаунтыңа рұқсат. Қалай салады оны? Через Билайн салуға бола ма, не? Ей, қызым, алданба, алданба. Билайнмен андай способы оплаты деген түсіп Каспи қойсын. Голдқа салып жібересің ана балаға. Сосын саған ол салып береді, саған бәрін салып бере алады саған. Сен оған ақша салып жібересің Каспиіне. Қанша Менде саласың, менде сосын. Менде Билайн бар ғой, менде Билайн бар ғой. Жоқ, сен Билайн способы оплатыға деген тіркемегенсің ғой. А, оны тіркеу қиын ба? Иә. Жоқ, оп оңай. Жоқ, оны интернет қарап отырсаң тауып аласың. Аха, 25 000 теңгеге неше алмас келеді? 25 000 теңге 400-ге бөлсейсің. Мынау дейді, затқа дейді. Сендер сен сияқты киім алуға бола ма? Сен сияқты киім алуға бола ма? А, жоқ. 6000 алмас, 6500 алмас алуға болады. Сендер сияқты киімдер алуға болады, иә? Ой, бір сатып алмасаң, алмас сатып берсең, алсаң. Каспимен саған аударсам, сен аккаунтыма салып берсең, мен ол үшін саған аккаунтымды беремін ба? Қара, салып беремін. Можно бермейсің сен. Короче, Каспи Голдтан ақша саласың сен оның. Осыдан сосын да, салып береді саған, как алмас салып береді. Сосын сен сол алмастарды аласың, заттар аласың, эмоция аласың, набор аласың. Ой, өлтір. Екеуі де қатты. Қарап отыр, мә. Сонша қайтып береді. Тоже салып берші. Өлтір, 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 соны өлтір. Кімнің атына? Қалай өлтіремін? Айша, кеш, кеш, Айша, кеш. Ну, өлмейсің, бош, бош, бош. Сендер бәрің, сендер Болда, бәрің, Айша. сендер бәрің бір үйде тұрасыңдар ма? Осы. Сен көмектесесің, типа. Хорош, давай, давай. Давай, давай. Деп берсе тағы. Андай түрме, боттар жүреді андай. А? Білесің ғой сен оны. Е, оны не деші, байт емес, бит. Е, мынау новыйдан бастаған ғой. Мастер Free Fire новыйдан бастаған. Сен айтасың да, Free Fire мен ноутбукта деп не пішін ғой. Жоқ, стенка қою білем. Кеше інім мені СНС дей ма, бір стенканы стен комнатаға кіргізді да, стенкалар қойғыза берді жерге. СНС немес па, тренировка? Жоқ, бір комната ашты да, ішіне кіреміз да, короче, комнатаға. Сосын көп стенкалар бітпейді ғой, бітпейді ғой стенкалар, прикинь. Ты үйреніп отырасың, болып кетті да ғой. Free Fire қызық екен, по идее. Адам еще сөйлеп ойнайды екен да. Кеше СНС ғой. Анау менің інімнің аккаунты бар, короче. Ол оның ішінде бар ғой. Төрт комната бар. Астында 12 тайм. Братишкамен бірге бір шығасың ба? Саласың ба? Ау, Жаңа алмас саласың ба? Алмас салып комната сатып алсақ бола ма? Ой, сен жаңа 6100 алмас ала бересің ба? Қанша комната аласың ба? Қанша? Алты бір ма? Жоқ. 6100-ді 100-ге бөл. Сол алмаздарға 60 комната сатып ала ма? 100 алмаз ба бір комната? Ей, қоя ғой, жоқ, жоқ, алмай ақ қой өтті. Алдымен, кстати, алдымен набор ал. Жоқ, жоқ, кстати, тыңдашы, алдымен сен не ал? Не алайын? Что-то пропуск ал, пропуск ал 400 алмазға. Сосын Қазір күтші, күтші, қазір шығады. Ей, короче, былай, бұл, короче, в общем, бұл пранк болған, ютубқа видео түсіріп жатырмын. Мен өзім Шах, ютубер. Просто левый аккаунтта ол тупо түсіріп көргенмін ғой, короче. Иә, Шах, Шах танисың ба? Бұрын тиктокер болдым бұрынғы. Шах. В общем, бір Шах деген естігенмін. Иә, солмын ғой, короче, мен просто адамдардың реакциясын көру деп видео түсірген, короче, видео түсіріп отырмын, қазір де түсіріп жатырмын. В общем, пранк бұл, мен ойнап білемін, өте ойнайтынмын. Не саласың ғой? Жоқ, ютубқа саламын, ютубқа, ютубқа. Ютубқа. В общем, короче, видео аяқталды. Видео ұнады деген адам, егер видео Если ұнаса, что, давай қазір, дәл қазір комната СНС ойнайын десең, сіздермен менімен давай болған ойнайық Иса. комната. Давайте, всем салам алейкум.